Армысыздар, эфирде диалог бағдарламасының кезегі. Студия мейманы облыстық индустриалды инновациялық даму басқармасы, индустриалды инновациялық және стратегиялық даму бөлімінің басшысы Женіс Мұхтарұлы Асанов. Женіс Мұхтарұлы, диалог бағдарламасына қош келдіңіз. Рахмет, саламатсыз ба. Қазір индустриалдыру картасының екінші 5 жылдық жүріп жатыр. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша осы бағдарламаның бірінші 5 жылдығы қалай аяқталды? Сол белгіленген жоспар толығымен орындалды ма? Үдемелі индустриялық инновациялық даму туралы бағдарлама туралы айтатын болсақ, ол 2010 жылы біздің елбасымыз жарлығымен наурыз айында бекітілген. Оның негізгі мақсаты біздің экономикамыздың бүкіл салаларын дамуы және осы өндіріс кәсіпорындарының диверсификациялау. Жай сөзбен айтқанда, біз мысалға бәсекелестікке төтеп беруге мүмкіндігіміз болу үшін осында үлкен елбасымыз бағдарламаны бекітті. Соның аясында біз облыс бойынша айтатын болсақ, бірінші 5 жылдықта 32 жоба іске асырылды. Инвестиция көлемі 31 миллиард теңгеге жетті. Осы 32 жобаның аясында біз 1,5-ға жуық жұмыс орын аштық. Ашылды осы өңіріміз бойынша. Егер нақтылай айтатын болса, жалпы бірінші 5 жылдықта осы ашылу нәтижесінде, осы кәсіпорындардың ашылу нәтижесінде өткен жылы ғана біз өндіріс бойынша 3-5% өсімге жеттік. Өндеуші өндіріс бойынша 3-4% жеткіздік. Инвестициялар 8-7% өсті. Және сонымен қатар шетел инвестициялары 6 есеге өсті. 5-9-6 есеге өсті. Бұл дегеніміз осы үндемелі индустриялық бағдарлама аясында осы индустриаландыру картасына енген осы жобалардың қандай эффектін көріп отырмыз. Мысалға, тиімділігі, бізге бұл өңірімізге өте тиімді жобалар болды. Енді жалпы бірінші 5 жылдықтың қорытынды ретінде айтатын болсақ, мысалға инвестициялар 2-2 есеге өсті. Жалпы инвестициялық өңірімізге. Және инвестициялық белсендік деңгей 4 есеге өсті. Сонымен қатар еңбек өнімділігі 1-7 өсті. Біздің өңірімізге өндіру кәсіпорындарға өте үлкен алға қадам болып десе болады, және экономикамызға үлкен әсер тигізді. Нақтылай айтатын болсақ, біздің солтүстік қазақстан облысына, экономикасына. Жақсы. Осы бірінші 5 жылдық аясындағы ашылған жобалардың өндірістің түрлеріне тоқтала кетсеңіз, қандай өндіріс түрлері ең негізгілерін атап өтсеңіз? Ең негізгілері ол, мысалға, түрлері көп, олардың пайдалы қазбалар өңдеу болды бізде. Сосын біздің ауыл шаруашылық секторінде ауыл шаруашылық тауарларын өндіру, солар болды. Бүгінде бұл жобалар қалай жұмыс істеп тұр? Енді жалпы айтатын болсақ, ол жобалар өзінің жобалық қуаттылығына шығып жатыр. Енді келешекте осы жобалардың ары қарай бізде мысалға үдемелі индустриялық картасының бір ережесі бойынша олар картаға енгізілгеннен кейін, өзінің жобалық қуаттылығына шыққаннан кейін, олар картадан автоматты түрінде шығарылу керек. Себебі негізгі мақсат осы кәсіпорындарды дамытып, оларды осы жоба аясындағы қуаттылығына жеткізіп, ары қарай олар уже өзінің жұмысын ары қарай жалғастыра береді. Жалпы осы индустрияландыру картасы аясында ауыл халқын жұмыспен қамту жайына тоқтала кетсеңіз. Енді жобалар іске қосылып жатқанда ауылды елді мекендерде де жұмыс орындары ашылады. Егер оны тоқтала кететін болсақ, мысалға 32 жобаның ішінде 21 жобасы ауылды аймақтарда ашылды. Бүкіл жалпы көлемі 1500 адам
жұмыспен қамтылған болса, 32 жобаның ішінде. Оның ішінде 1150 адамы негізі ауыл тұрғындары болып келеді. Бұның бізге айқын көрінісі, қалай жобаның, қалай ауылды аймақтағы жұмыс сұрақтарын шешуге қандай көмегін тигізіп отқанына біз оны да көрсетуге болады. Енді осы екінші 5 жылдық қалай басталды? Енді екінші 5 жылдық 5 жылдыққа тоқталып кететін болсақ, мысалға бірінші индустриандыру картасының бірінші 5 жылдығында біз 32 жобаны іске қостық. Жоғарыда айтып кеткендей 31 миллиард теңгеге. Енді біз тек қана осы жылдың басынан бастап 39 жоба кіргізілді екінші индустриандыру картасына. Жалпы инвестиция көлемі 28 миллиард теңгеге жетті. Бізде жоспарда 2,5 есеге жұмыс орнын көбейту. Бірінші индустриандыру картасына қарағанда, екінші индустрия картасында 2,5 есеге көбейтуге жұмыс орнын көзделуде. Және еңбек өсімін 1,5 есеге көбейтуге бізде сондай жоспарлар бар. Осы екінші 5 жылдықтың аясында? Екінші 5 жылдықтың аясында, иә. Енді егер біз бірінші 5 жылдықта 10 ауданды қамтитын болса, жобалар карта, индустриаландыру картасында 10 ауданды қамтитын болса, енді біз екінші индустриаландыру картасы аясында бүкіл 13 ауданды және Петропавл қаласын бүкіл қамтыдық. Демек, әр ауданда индустриал картасының жобасы бар. Әр аудандар соған белсене қатысуда. Енді айтып кететін болсақ, ауылыс әкімі үйлестіру кеңесінің төрағасы Ер Хамзаұлы Сұлтанов өзі. Және бүкіл осы картаның жұмысын және жоспарларын қатаң бақылауда. Бізге соның аясында, тапсырмасы аясында бізде жұмыс қарқынды түрде жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Енді кішкене тоқталып кететін болсақ, қандай концептуалдық, қандай проекттер қазір бар бізде. Мысалға 39 проекттің ішінде ол облысымыз үшін қызықты проекттер бар, маңызды проекттер бар, бұдан алдын ала болмаған проекттер бар. Сондықтан да біз қазіргі таңда бүкіл проекттерді қарастыру кезеңінде олардың сапалық жағынан қандай проекттер екенін, инвестиция көлемі жағынан, біздің облысымызға әлеуметтік, социалдық, әлеуметтік немесе экономикалық қандай әсерін тигізетінін бәрін қарастырамыз. Енді бірқатар проекттер туралы айтып кететін болсам, ол мысалға ТО «Грибной мир» деген проект бар, ол біздің облысымызға шампиньон саңырауқұлақтарын өсіреді. Біздің өңірімізде алғаш керет. Қызық екен бұл ауданда? Петропавл қаласында. Петропавл қаласында. Олар өздерінің өнімдерін келешекте экспортқа және Қазақстанның өзінің қажеттіліктерін жабуға бағытталған негізі осындай проект. Осы кәсіпорын өзінің құрал жабдықтарын шет мемлекеттерден алып келіп жатыр. Бұл да өте қызықты нәрсе, себебі маңызды нәрсе, себебі ол трансфер технология. То есть технологияларын трансферті болып келеді. Демек, біздің өндірісіміз осы европалық немесе дүниежүзілік деңгейге жетіп жатыр деген тұжырымға келеміз. Мысалға, егер осындай жобалар өзінің өндіріс кезінде алдыңғы қатарлы европалық немесе дүниежүзілік кәсіп орындарының құрал жабдықтарын пайдаланатын болса, демек біз бәсекелестікке біз төтеп бере аламыз. Және біз өзіміздің шығарып жатқан өніміміз сапалығы артыратына көзіміз жетеді негізі. Қай жерде өсіреді? Олар негізі жылы жайда өсіреді. Өзінің белгілен технологиясы бар. Және осы мамандарды алдын ала дайырлап, соларды қазіргі таңда оқу әдістемелік бір жұмыстан жүргізіп жатыр қазіргі таңда. Әлі кәсіпорын
өзінің осы жылыжайды құрылысын бастады. Қазіргі енді біздің жоспарымыз бойынша 90 айында бірінші кезеңі аяқталатына солай жоспарлап отырмыз қазіргі таңда. Енді осы екінші 5 жылдық аясында, яғни жылдың басынан бері қанша жоба ашылды? Енді айтып кететін болсақ, 39 жобаның ішінде биыл біз осы жылы 20 жобаны іске қосуға жоспарладық. Соның ішінде 11 жоба іске қосылды. Атап кететін болсақ, мысалға сіз білетін шығарсыз, ТО Қазтехмаш машина жасау заводы, комбайндар, ауыл шаруашылық техниканы жасау заводы, ол тікелей телекөпір арқылы елбасымыз ашты. Алғашқы комбайнға қосуды рұқсат етті. Ол да бізге өте маңызды жобалардың бірі. Шетел инвесторымен жасалған жоба. Нақтылай айтатын болсақ, ол Сампо Розенвев, Финляндия компаниясы, Пронар Польша компаниясы. Солармен бірлесіп отырып, осындай үлкен зауыт ашылуда. Елбасымыз телекөпір барысында осы біздің облысымызға ғана емес, Қазақстанға маңызды жоба екенін атап өтті. Бұл жобаны ашылғаннан кейін енді облыс әкімінің тапсырмасы бойынша біз осы құрал жабдықтардың бөлшек саймандардың комбайн жасалатын Финляндиядан немесе Польшадан әкелмей 60%-ға дейін өзіміздің жергілікті кәсіпорындарға локализация жасау туралы Ерік Хамзаұлы Сұлтановтың тапсырмасы бар. Сол тапсырманы орындау аясында біз қазір жұмыс атқарып жатырмыз. Бүкіл біздің жергілікті кәсіпорындармен жұмыс жасап жатырмыз. Енді олардың тарапынан схема чертеждан күтіп отырық. Енді келешекте сол тапсырманы орындауға күш жігерімізді салатынбыз. Қанша жұмыс ашылды, қанша жұмыс орны ашылды осы Осы жылдың басынан бізде 345 жұмыс орны ашылды. Негізі биыл осы карта 39 жобаның ішінде 2000-ға жуық жұмыс орны ашылмақшы. Соны жоспарлап отырмыз. Жылдың басына 345 жұмыс орны ашылды. Енді осы индустрияландыру картасының аясында аудандардың да енді инфрақұрылымдар түзеліп жатқан шығар. Әрине, біз егер жаңадан ашылып жатқан, жаңадан құрылыс жұмыстары жүріп жатқан жобалар туралы айтатын болсақ, мысалға оларға жер бөлінеді, сол жерлерге мысалға жобаны орналастыруға белгіленген жерге жер бөлінеді. Сол инвестиция аясында олар өздерін сол жобаға жолдарын салады, және электр жүйелерін өткізеді. Әрине, бұл аудандарға өте қарқынды көмек ретінде келеді, бірақ бұл жалпы инфраструктура проблемасын шешпейді, бірақ жоба аясында кішігірім мысалға бір сұрақтар жұмыс орындары ашылады. Ал жаңа жобалардан салық түседі, әрине, ол ауданға әсерін тигізеді. Инвесторлардың қызығушылығымен инвестиция жайына тағы бір тоқтала кетсеңіз. Жалпы инвестиция туралы айтатын болсақ, Қазақстанда үлкен инвесторлар тарту жұмыстары өте қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Ол қазіргі таңда солтүстік Қазақстан облысында да күрделі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді бертін келе айтатын болсақ, мысалға солтүстік Қазақстан облысына инвесторлардың қызығушылығы өте үлкен. Соның ішінде үлкен инвесторлар ол Қытайдан, қазір Қытай компаниялары өте үлкен қызығушылық білдіруде. Ол егер нақтылай айтатын болсақ, ауыл шаруашылық өнімдерін өндеу саласында. Сонымен қатар Венгрия мемлекетінің инвесторлары, жаңа мен жоғарыда айтып кеткендей, Қазтехмаштың Финляндия, Польша, Австрия сондай бірлесіп отырып, сондай кәсіпорында ашып отыр. Технологиялық трансфер деген ұғым бар. Сол, егер айтып кететін болсақ, индустрияландыру картасының аясында сабан қағазы, мысалға, жобасы бар. Ол жоба
аясында бидайдың сабанынан қағаздың целлюлозасын жасау. Ол біздің өңірімізде Қазақстанда бірінші сондай кәсіпорын болмақшы. Солар, сол компания негізі өзінің құрал жабдықтарын бүкіл технологиялық процеске қажетті Англиядан алып келе жатыр. Мысалы, ол беткестар ең соңғы үлгідегі құрал жабдықтардың бірі болып табылады. Сол сияқты бізде тағы да жобалар бар. Мысалға, универсалда алатын болсақ, индустрия күніне ашылған. Олар өзінің технологияларын Америкадан әкелді. Беткестар Астек деген үлкен американ компаниясына құрал жабдықтарын орналастырды. Сондықтан да инвестиция технология ретінде де, қаржы ретінде де үлкен көңіл бөлуде. Облыс әкімі Ерік Хамзаұлы Сұлтановтың тапсырмасымен инвесторлардың көмек көрсету орталығы ашылды. Ол да қарқынды түрде жұмыс істеп жатыр. Көптеген жобалар қарастырылуда. Әрине, ол жобалардың қаншалықты біздің солтүстік Қазақстан өңірімізге тиімділігін, жоғарыда айтқандай, әлеуметке қандай, экономикаға қандай әсерін тигізетіндігін соның бәрін зерттеп, біз ол жобаларды іске асырудамыз. Жалпы айтатын болсақ, осы жұмыстар іске асырылып жатыр қазіргі таңда. Енді айтып кететін болсақ, елбасымыздың 5 институционалды реформасының аясында 100 нақты қадам бекітілді, белгіленді. Сол қадамдар аясында бізде жұмыс істеп жатырық. Ол жақта сол 100 нақты қадам ішінде өте үлкен күрделі жұмыс белгіленді, жоспарланды. Енді біз инвестициялық индустрияға және инновацияның дамуына үлкен көңіл бөлуінде қазір бізге нақты тапсырмалар берілді. Сол 100 нақты қадам аясында енді біз нақты күрделі жұмыс атқарамыз. Жеңіс Мұхтаралы, осымен диалог бағдарламасы тәмам. Сізге көптен көп рахмет. Рахмет. Рахмет сізге. Жұмыстарыңызға жетістіктер тілейміз. Сау болыңыз. Рахмет. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арнайы эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.